Сәлем, достар, қалайсыңдар? Мен влогымды бастап жатырмын. Екінші күн Черногориядан, Свети Стефан деген қаладан. Жақсылап ұйқымызды қандырдық, бірақ бала өзінің орнын жатырқап ұйықтай алмады. Сосын койкамыз де кішкентай болды ма, білмеймін, жерге жатып үйреніп қалған бала. В общем, біздер қазір бесплатный завтрак кіреді ғой. Кофе бердік. Сосын натуральный сок әкеліп берді. Енді қазір завтрак келеді. Завтрак кішкене неправильный завтрак. Тоже істеп сіздерге. Бірақ енді жеймін. Бірақ на целый день мүмкін кешке дейін ештеңе жемеймін, тек су ішемін. Постараюсь солай жеуге. Бірақ көреміз, қарным аша ма, ашпай ма. Көбі жүземіз ғой, енді суға түсеміз, посмотрим қалай болатынын, жеген тамағымды көрсетемін. Ну, в принципе, бұл дейтін видео салмақ тастау видео күнделігі емес, просто Черногориядан влог қой, мүмкін көрсетпеймін жейтін тамақтарымды. Ондай міндетті емеспін деймін ба. Сол, қазір сіздерге көрсетемін бәрін жақсылап тұрып. Менің бірге күндеріңізді өткізіңіздер. Пока-пока. Так, қыздар, отчет дейсің. Ну, екі английский завтрак бердік, екі омлет бердік, бәрі неге бағаға қосылған. Ала, ала. Екі жұмыртқа, мына екі жұмыртқа мына английский завтрактың ішінде болды. Мен оны алып алдым да, обычный омлетті балама бердім. Сосын мына жерде фриді жеп жатырық. Фриді көп бермеу керек. Осы жылы разрешать, немесе кеше ерте жатты, қарны ашып тұр. Сосискадан де жеп жатыр. Мына жерде ветчинаны мен алып алайын. Жемей ақ қойсын балам. Так, осыны ол жейді, осыны мен жеймін. Мынандай көрініспен тамақ ішіп жатырық. Күндеріңіз жақсы өтсін. Все, сәлем, достар, YouTube көрермендер. Міне, біз пляжға келдік. Андай пляж, мынау дейтін не сияқты, городской пляж сияқты, бесплатный. Осы жерге жатамыз, қараймыз. А, мына жерде остров бар келе ғой, көрсетіп жіберейін. Кешегі айтқан остров. Не? Қараңдаршы, қандай әдемі. Ох, осыған фото түсу керек. Жақсы, давайте, пока. Так, мынау пляж. Мынау мен. Ау, bir şey olmaz yavrum. Отыр. Сол осы пляжды қарап алдыңдар, сосын артынан басқа кадрлар түсіремін. Су тек аж тап таза. Мынау пляж, мынау кешегі арал. Менің балам отыр. Калька. Мыналар платный шезлонг, біз біреуін алдық, білмеймін неше евро екенін. Қазір келеді деді. 15 евро. Или екеу, или біреу зонтикпен. Қазір мына жерде бір кісіден сұрап алдым, бірақ точно білмеймін дейді. Там мына видео түсіп жатыр. Hello, hello. Менің көрерменім, мен подружкам. 14 август. Он, а, бүгін 14 август екен, Да. дұрыс. 2024. Балаларымызды көрсетіп жібер. Вон. Пока-пока. Пока-пока. Кеш жарық, достар. Кеш болды. Пляждан кейін шықтық та үйге келіп, ішке келіп ұйықтап алдық. Балаға бірдеңелер бердік жеуге. Балаларымыз ұйықтады, жақсы ұйықтады. Мен де балконда отырып, жақсылап тұрып, не уақыт өткіздім. Енді қазір кешкі прогулка, променад, ужин ішеміз, кешкі асымызды. Сол сонымен қазір кешкі асымды көрсетемін, не жейміз, қайда барамыз, қанша теңге шыққанын. Мына жерде көріністі қараңыздар, күшті, керемет, қазір көрсетемін. Қараңдаршы. Закатты қараңдар. О бой, о боже мой, болып тұр ғой. Моим глазам красиво болып. Егер мына жерге фотоға түсу керек екен. Фотоға түсіру керек екен. Мына жерде қараңдаршы сендер. Ойбай ай. Мгм. Сол, ана, ауып кетпесін столыңда сол. Мынаны қараңдар. А это мы. Әйгерім, қолын бұлғап жүр. Давайте, пока. Бізде бір басқа бір бухтаға барадық, пляжға, тамаққа. Даже мынандай күшті орман бар екен. Мына темный лес. Черногория деген, кстати, не тауы қалың болғасын, ту орманы қалың болғасын, андай қара сияқты болып тұрады екен. Сол үшін қара тау. Неге қазақтарда қара тау деп переводын қара тауға ауыстырмайды екен да? Түріктерде дейтін карада деп аталады. Кара деген қара деген ше, да деген тау деген. Қаратау қылдырып қаша ауыстырса ғой да. Біздер келе жатырық. Жаяу бір 10 минуттық жер негізінде. Біз қазір пляжға шығамыз, сол әдемі жерді көрсетемін сіздерге. Менің балам жылап отыр. Gel Hüseyin'e. Қарны ашып отыр. Біздер ұлттық тағамы бердік. Теңіз өнімдері бузара соусында деген. Сосын балдарға паста бердік. Вот көрсетемін. Так, мынандай заказ бердік. Национальный блюдо, ұлттық тағам бузара соуста деген. Сосын балдарға спагетти бердік. Екеуіне бөліп салып қойдық. Қарағандарыңызға рахмет. Пока пока, лайк басыңыздар.